Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студия тізгінінде Алмат Хамид, сурд аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Заманына қарай амалы, 6 сәуірден бастап мектеп оқушылары қашықтықтан оқытыла бастайды. Қашықтық білім және ғылым министрлігінің ұсынысы бойынша қашықтықтан оқытудың 4 түрі ұсынылып отыр. Несиені кейінге шегерілу шарттары да шектеулі. Кредитті төлеуде кірісі тоқтағандар үшін ғана жеңілдіктер бар. Ешқандай кешірілу немесе қарызды алып тастау деген ондай шаралар қарастырылмаған. Құрылыс тоқтаған жоқ. Талдықорғанда биыл 132-де 4000 шаршы метр үй салынып жатыр. Барлық жұмыстар біткен, ішіндегі үйлер дайын. Қазір елде COVID-19 жұқтырғандар саны 135-ке жетті. Денсаулық сақтау министрлігі баспасөз қызметінің ақпарынша республикада соңғы 9 жағдай Нұр-Сұлтан қаласынан тіркелген. Осылайша елде қазір қауіпті індетті жұқтырғандар саны 135 болды. Жалпы қазіргі сәтте қауіпті ауруға шалдыққандардың 69-ы Нұр-Сұлтанда, 48-і Алматы қаласында, 4-і Қарағанды, 3-і Жамбыл облысында. Ал 2-і Шымкент қаласында, бүгін Атырау облысында 3, Павлодар облысында 1 жағдай тіркелді. Ақмола, Ақтөбе, Алматы, солтүстік Қазақстан және Павлодар, Маңғыстау облысында 1-1 жағдайдан тіркелген. Айта кетейік, қазір елде 6963 азамат карантинде, оның 2164-і стационарлық, 4799-ы үйде жатыр. Шартарапқа шолу жасайық. Әлемде тәжтажалды бүгінгі күні 550792 адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, қауіпті кеселден 131922-сі сауығып қатарға қосылған. Індет 24920 адамның өмірін жалмаған. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 30-35 мыңнан асып тұр. Мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазір күні COVID-19 вирусы 202 елде тіркелген. Негізгісі АҚШ, ал Қытай, Италия, Испания мен Германияда ауру өршіп тұр. АҚШ-та коронавирустар жұқтырған саны Қытайдан асып түсті. 1305 адам көз жұмған. Ал Қытайда бұл індеттен қайтыс болғандар саны 3292-ге жетті. Көрші Қырғызстанда 58 жағдай тіркелсе, Өзбекстанда дертті жұқтырғандар саны 83. Ұлыбритания тұрғындары жуық арада коронавирусты үйде отырып анықтай алады. Осындай мүмкіндік беретін құрылғы арнайы тексеруден өткеннен кейін ғана барша медицина қызметкерлері мен жалпы жұртқа таратылады. Күні бүгінге дейін 465 адам пандемияның құрманы болған елде әркім міндетті жеңуге өз күшін салуда. Өнертапқыштар ұсынған сынаманы саусағыңызды ұшына шаншып 15 минуттың ішінде нәтижені білуге болады. Үкімет күнделікті қолданысқа арналған тестілердің 3,5 миллион данасын сатып алды. Олар өз тиімділігін дәлелдегеннен кейін көпшілікке ұсынылады. Жалпы тестілерді интернет арқылы тапсырыс беруге немесе дәріханалардан алуға мүмкіндігі қарастырылады. Оған дейін ұлттық денсаулық сақтау қызметі мамандары мен маңызды мамандық иелеріне таратылады. Айта кетейік, Ұлыбританияның премьер-министрі Борис Джонсон коронавирус жұқтырып алды. Бұл туралы саясаткер бүгінгі видео үндеуінде айтты. Онда ол соңғы 24 сағатта менде аурудың жеңіл белгілері пайда бола бастады. Менің коронавирусқа тапсырған тестім оң нәтиже берді. Қазір оқшауланып отырмын, бірақ мен үкіметтің вирусқа қарсы жұмысын видео байланыс арқылы жүргізетін боламын, деді. Ал көрші Өзбекстанда жұқпалы індетке байланысты бірнеше аурухана мен карантиндік аймақтар салынады. Қазір көрші мемлекетте қауіпті вирусқа байланысты емханалар Ташкент, Әндіжан, Наваи, Сурхандария облыстарында бой көтереді. Алғашқысын 5 күннің ішінде тапсыру жоспарланып отыр. Құрылыс барысында мамандар қытайлықтардың тәжірибесін пайдаланбақ. Бірақ шығыстағы көрші мұндай медициналық мекемелерді 10 күнде салса, өзбектер алғашқы госпиталды 5 күн ішінде аяқтауға дәмелі. Мұнда қауіпті індетті жұқтырғандар ғана жатпайды. Денсаулық ошақтары карантинге жатқызылатын азаматтар үшін де шақталған. Қытай коронавируспен күрес жолындағы тәжірибесімен бөлісті. Ол үшін Қытай эпидемиядан ең қатты зардап шеккен елдерге медициналық мамандарын жіберуде. Мәселен, Италияға дәрігерлерден құралған 3 топ аттандырылған. Одан бөлек жергілікті мамандар әлем бойынша 100-ден астам ел және халықаралық ұйымдармен 20-дан астам видеоконференция өткізген. Алдағы уақытта бұл шаралар жалғасын табады, дейді Қытай сыртқы істер министрлігінің ресми өкілі. Топтаманы ғаламтар ақпараттарымен дайындаған Елдана Серікбайқызы, жетсу телеарнасы.
Құрылыс тоқтамауы тиіс. Талдықорғанда биыл 132-де 4000 шаршы метр үй қолданысқа берілмек. Оның 66-та 4000-ы бюджет есебінен болса, 19-да 2000 шаршысы коммерциялық. Бүгін құрылыс барысын қала әкімдігі өкілдері тексеріп қайтты. Алғаш барған құрылыс орны студенттер жатақханасының алаңы. Мұнда 4,5 гектар жерде жұмыс қызу жүріп жатыр. 70 адам 30 техника бірлігі жұмылдырылған. Құрылысты Сапа Құрылыс 2007 компаниясы жүргізіп отыр. Қазір кезде 70% аяқталып қалған. Тас төсеніштері мен асфальт төсеу, көгалдандыру, абаттандыру жұмыстары қатар жүріп жатыр. В данный момент работы ведутся по благоустройству территории. Құрылыс жұмыстары мамыр айында аяқтап, қолданысқа береміз. Инженерлік су жүйесі жұмыстарын толығымен аяқтап тастадық. Барлығы жоспар бойынша жүріп жатыр. Бізге қазір күні жұмысшылар қажет. Келер аптада тас төсеу жұмыстары басталады. Сол кезде 15-20 адам қажет болады. Сонымен қатар сала мамандары қаладағы 8-ші шағын аудандағы құрылыс басына барды. Мұнда жоспарға сәйкес 24 үй бой көтеретін болса, бүгінде оның 11-нің құрылысы басталып кеткен. Марасан компаниясы 10 үйдің құрылысына ақпаннан кіріскен. 5 қабатты 1, 7 қабатты 2 және 9 қабатты үй құрылысы кестеге сәйкес жүріп жатыр. Қажетті материалдардың дені Алматыдан тасымалданады. Карантин созылып кетпесе, жыл соңына бітірулері тиіс. Жасыратыны жоқ, жұқпалы індет қаупы күшейгелі, босап қалған жұмыс орындары көп. Жұмысшы орны вакансиялар бос тұр бізде қазір. Соған адам қазір шақырамыз. Осы коронавирусқа қарасын бос адамдар болса, бізге жұмысқа келуге шақырамыз. Қандай мамандар келеді? Мамандар бойынша бізге қазір адилшіктер керек болады, бетоншіктер керек болады бізге, кровельшіктер керек болады. Коттедж қалашығында да құрылыс тоқтаусыз жүріп жатыр. Биыл 403 үйді игілікке беру жоспарда, 265-нің іргетасы қаланып жатыр. ПМК 7 ТБС құрылыс компаниялары мердігер. Бүгінде 46 коттедж дайын тұр. 46 үйіміз біздің дайын, басында көріп көттіңіздер. Ол жерде көріктендіру жұмыстар біткеннен кейін осы мамыр айының 1-ші маусымға дейін біз тапсырамыз деген жоспарымыз бар. Негізгі үйлердің ол 46 коттедждің шаршы метрі әрқайсы 78-2 шаршы метр. Барлық жұмыстар біткен, ішіндегі үйлер дайын. Суы, жарығы, кәрізі және газы бәрі ішке енгізілген. Талғырғанның іргесі жыл санап кеңіп келеді. Жаңа ықшам аудандарда 1200-900 орындық қос мектеп құрылысы қолға алынды. Бұл аумақта сауда орталығы, спорттық алаңдар, қоғамдық монша мен медпункте салынады. Қазір ұйымдастыру үрдістері жүріп жатыр. Бар жұмыс барысы облыс әкімі Амандық Баталовтың бақылауында. Бұл рейд нәтижелері де алдына ақпар болып түседі. Алмат Хамит, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Кредиті бар қазақстандықтардың берешегі кейінге қалдырылады. Бұл туралы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев төтенше жағдай жөніндегі мемлекеттік комиссия отырысында мәлімдеген. Ал дәл осы шақта кредитті тоқтату қалай жүзеге асады? Бұл туралы келесі бейне сюжетте. Айыппұл, өсімпұл, бұл берешек ақы түрлері төтенше жағдай кезеңінде еселенбейді. Дегенмен бұл барлық кредиті бар азаматтарға қатысты емес. Тек осы кезеңде жұмысынан уақытша босатылған немесе еңбек ақылары кеміген тұлғаларға тікелей қатысты. Мұндай жағдайға тап болған азаматтар банкпен байланыс орнату қажет екендігін де ұмытпағаны жөн. Қарыз берушіге арнайы анықтама ұсыну қажет. Мысалға мен мемлекеттік қызметшімін. Осы төтенше жағдайдың енгізілу маған ешқандай кері әсерін тигізген жоқ. Өйткені мен айып жаңағы жалақымды қалайлам, солай алып жатырмын, дұрыс қой. Сондықтан мен мысалға ары қарай қарызды төлемеуге ондай құқым жоқ мен. Яғни бұл жағдайда тұрақты табысы сақталғандар, тіпті зейнеткерлер де банктегі берешектерін уақытылы төлеуі қажет. Ал қарыздарын уақытша тоқтатқандар үшін 3 айдағы берешек қаржы сомасы қалған мерзімге қылдай бөлінеді. Мысалға 100 мың теңге алған жағдайда, ол мысалға 20 мың теңгесін төледі. 10 айға алды, 20 мың теңгесін төледі. 30 мың жаңа 3 айға жаңа кейінге қалдырды мысалға төлемді. Негіз қарыз бен сыйақы мөлшері бар. Сол 30 мыңы қалған жаңа қанша? 5 айға алады ғой. 2 ай өтті, 3 ай төлемеді. 5 айға алады. 5 айға осы 30 мыңды 5 айға бөліп береді. Біз айға бөліп береді, яғни халыққа дұрыс түсіндіру керекпіз біз. Ешқандай кешірілу немесе қарызды алып тастау деген ондай шаралар
қарастырылмаған. Ал тұрғыны құрылыш жинақ банкіндегі жағдай сәл өзгеше. Мұнда төлемді шегеру туралы өтініш 2020 жылдың 15 сәуірінен бастап интернет банкинг арқылы қабылданады. Алайда уақытылы өтелмеген несие төлемі болмауы керек екенін ескеру қажет. Несие өтеу мерзімі 3 айға ұзартылады. Барлығы автоматты түрде онлайн жүргізіледі. Сондай-ақ тұтынушыдан қосымша құжаттар талап етілмейді. Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Ата-аналар мен ұстаздар назарына 6 сәуірден бастап мектеп оқушылары қашықтықтан оқытыла бастайды. Еліміз бойынша 3 миллионнан аса бала үйде отырып ақ дәріс тыңдап тапсырма орындайды. Жаңа форматтың бір ерекшелігі шәкірттерге берілетін сабақ бұрынғыдай 45 минут емес, бір шама қысқарған. Алматы облысы бойынша 411 мыңнан аса жетісулық онлайн режимге көшеді. Жалпы білім саласындағы уақытша жаңалықтар қалай жүзеге асырылады? Ұстаздар қауымымен білім мекемелерінің әзірлігі қандай? Тілсіз жүретін көрейік. Алматы облысында 760 мектеп бар. Бұларда 411 мың жеткіншек білім алып жатыр. Төтенше жағдайға байланысты 4-90 онлайн режиммен басталға алып тұр. Дәл 10 күннен соң оқушылар бұрынғыдай сөмке асынып, сыныпқа асықпайды. Үйде отырып ақ, дәріс тыңдап, тапсырма орындайды. Яғни 16 наурыздан бастап біздің мектеп мұғалімдері, яғни осы қашықтықтан оқытуға дайындық үстінде. Қазіргі кезде біз өзіміздің облыста мониторинг жүргізіп жатырмыз. Енді қашықтық білім және ғылым министрлігінің ұсынысы бойынша қашықтықтан оқытудың 4 түрі ұсынылып отыр. Қашықтықтан оқытудың 4 түрі қарастырылған. Телеарна, радио, қазпочта арқылы болса 4-сі әлеуметтік желімен онлайн жүргізіледі. Соңғысы бойынша оқушы, мұғалім, ата-ана кері байланысты күнделік білім ал электронды жүйелері арқылы орнатады. Бұл жерде туындайтын бір сұрақ. Байланыс желіге мүмкіндігі жоқ. Шалғай ауылдардағы оқушыларға қайтпек керек. Еліміз бойынша 70% Алматы облысында 70 мыңнан аса оқушы интернетсіз отыр. Көп ауылдық жерлерде, мысалы, спутниктік желі арқылы мектептерде интернет бар, бірақ та сол ауылдық жерлерде интернет жоқ, ол жерде не интернет жоқ, не мобильдік желі ұсталмайды. Енді олармен кері байланысты жаңағы қазпочта арқылы, немесе волонтерлар арқылы жүзеге асырылады деп жоспарлап отырмыз. Оқу процесінің тағы бір түрі сабақты радио телеарна арқылы ұйымдастыру, яғни балапан мен еларна арналары арқылы видео дәріс оқылады. Қазіргі таңда білім және ғылым министрлігі 2000 астам бейне сабақ дайындап қойыпты. Біз қазіргі уақытта бәрі оқушыларында интернет желісі қосылған ба, теледидарлары бар ма, соны анықтап болдық уже. Біз мектепте 100% бәрі оқушыда сондай жағдай бар екенін білдік. Мұғалімдерде де осы қашықтыққа оқытуға қазіргі уақытта дайындалып жатыр. Видео сабақтары әр пән бойынша өздері үйде, үй жағдайда отырып, соны түсіріп, бір неге жинақтап жатыр. Төтенше жағдай кезіндегі тағы бір жаңашылдық. Кешегі күннен бастап еліміздің 6 өңірінде балабақшалар жұмысын уақытша тоқтатты. Қалған аймақта штаттық режимде жұмыстары жалғаса береді. Қазіргі күні республика бойынша 67 мың бала мектепке дейінгі мекемеде тәрбиеленіп жүр. Ал ата-аналардың бөбекжайға балаларын апару-апармауы өз еркінде. Бармаған жағдайда міндетті орны сақталатын болады. Еліміздегі төтенше жағдайға байланысты қазір барлық мемлекеттік балабақшалар жұмысын уақытша тоқтатты. Олардың саны Алматы облысында 183. Жалпы мектепке дейінгі мекемемен қамтылған 85600 баланың 800 ғана қатынайды. Қамзат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Бұйрықпен емес, жүрек қалауымен қазіргі төтенше жағдайда жетісулық еріктілердің жұмысы жандана түсті. Тек осы аптаның басынан облыс волонтерлері 200-ге тарта әлеуметтік әлжуаз отбасына көмектесті. Жастардың бұл ісі өңірден шыққан танымал азаматтарға да қамшы болды. Біз біргеміз қайырымдылық акциясын алғашқылардың бірі болып белгілі айтыскер Жандарбек Бұлғақов қолдады. Алыстан айтпай келген меймандарға Танабаевтар отбасы абдырап қалды. Олай болмайша танымал азаматтар өздері келіп қана қоймай, сәуірдің ортасына жетер азық-түлік көтере келіпті. Тәттісі бар тамаша тартуға 4 бала мәз, әсіресе балалардың жәрдемақысын ай сайынғы пәтер ақы мен ас ауқатқа жеткізіп отырған отанасы мөлдір риза. Осы үйде отырмыз, квартирада тұрамыз. Күйім жаңа жалдамалы жұмыста жасайды, ода жаңа пенсионкасы ештеңкесі жоқ. Күніне ақшасын табады. Естіп, мысалы, күн көріп отырмыз.
Көмек беріп отырғандарыңызды естідіңдер, сол арқылы сіздердің нелеріңізге шығып бүгін. Соны нетіп отырмын, көмекке жүгініп отырмыз. Алғысым шексіз енді. Естіп көмектеріңізді беріп, аямай естіп жұмыс жасап отқанымызға. Он мен май, қант пен шай, көп көрім көкөніс көтере келгеннің бірі Жандарбек Бұлғақов. Жетісудың желмаяса, мұқтажға жәрдемдесу, тұрмысы тәуір кез келген азаматтың борышы дейді. Өзі де шамасы келгенше, елдегі қайырымдылық шараларына қатысып тұрады. Бұл жолы ол жерлестеріне жәрдемдесуге бел буыпты. Мамандарымыздың өзі мінберден жиі айтып жатады ғой, жалпы адамның басына келе жатқан бәлекетті, ауру сырқауды осы мұқтаж адамдардың дұғасымен қайтады деп. Қазір өз елдегі жағдайдың өзі осындай мейірімділікке шақыратын сияқты. Сондықтан бұл біз бір бәле-жәлден сақтану үшін емес, жалпы адамдар арасындағы мейірімділікті, бауырмалдықты ояту мақсатында осындай шараға белсене қатысуға бүкіл тек қана жастар емес, Қазақстан Республикасының барша азаматтарын шақырамыз. Елімізге танымал азаматтар, облысымыздың мақтаныштары келіп өз жерлеріне келіп, елдеріне келіп, қоғамның осындай қоғамда болып жатқан мәселелерге бейжай қарамай, жастар тарапынан, автоволонтерлар тарапынан қосылып жатқаны бізді қуантады. Бұл шарамыз бұнымен аяқталмайды. Күнде-күнде бұл отбасылық челленджді қабылдап, әрі қарай жүзеге асырамыз деген азаматтар да көп. Және де бізге көмек керек деп, біздің колл-центрымызға хабарласып, WhatsApp арқылы және де өз көмектерін беріп, Каспи Голд арқылы көмектерін беріп жатқан, WhatsApp арқылы көмек сұрап жатқан азаматтар да біздің қазір тізімдерін жасап жатырмыз. Осы аптаның басынан бүгінге дейін жетісу еріктілері 200-ге тарта әлеуметтік әлжуаз отбасына қажетті азық-түлік жеткізген. Ал келесі жетіде волонтерлар көмекке мұқтаждарды қорғаныс жабдықтары дәрі-дәрмекпен қамтамасыз етпек. Жазира Исаева, Әсет Дүйсенбек, жетісу телеарнасы. Қариясы бар ел, қазыналы ел. Бүгінде ардагерлер денсаулығы басты назарда. Елімізде коронавирусқа байланысты пандемия жарияланған уақыттан бері Текелдегі шапағат арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығы, яғни қарттар үйіне кіріп шығуға шектеу қойылған. Тіпті қарттардың туыстарын көруге рұқсаты жоқ. Қазір бұл мекемеде қауіпті вирустың етек алуына жол бермеу, қатердің алдын алу мақсатында дезинфекция жұмыстары күшейтілген режимде. Біз сіз үшін жұмыстар алдық. Сіз біз үшін үйде болыңыз. Біз біргеміз. Қазақстандық дәрігерлер осылайша коронавирус қаупіне байланысты тұрғындардан үйден шықпауға шақырады. Елде жұқпалы індет өршіген шақта ақ халаттылар сіз үшін жұмыста қалдық, біз үшін үйде болыңыз деген челлендж бастаған. Бұл науқанды Текелі қаласындағы қарттар үйінің медицина қызметкерлері де қолдады. Орталық дәрігерлері қазір күшейтілген режимде жұмыс істейді. Өйткені олар мұндағы 278 ардагердің денсаулығына жауапты. Мамандар күн-түн демей қарттардың денсаулығын тексеріп, уақытылы дәрі-дәрмектерін береді. Арнайы қызмет алушы Есімғали Тұрарбек Бақсақал аққалатты абзал жандардың еңбегіне дән риза. Басымыз ауырып, балтырым сыздаса болды, дәрігерлердің көмегіне жүгінеміз дейді. Үш жыл болды келгеніме, осы Талдықорғаннан келдім. Қазір жақсы, бұл жерде бәрін жақсы қарайды кісілер. Күнделікті үш уақыт дәрігерлер витамин береді, үш уақыт температурамды өлшейді. Сонген давлениені өлшейді, тамаққа, мұрынға не жібереді, дәрі жібереді, тамақты шай қызады. Елімізде төтенше жағдай жариялағаннан бері қарттар үйі карантиндік режимде. Мұнда ешкім кіріп шыға алмайды. Тіпті ардагерлер туыстарын көруге рұқсат жоқ. Өйткені қариясы бар ел, қазыналы ел. Олардың денсаулығы басты назарда дейді жауаптылар. Сондықтан мекеме қызметкерлері коронавирустың етек алуына жол бермеу, қатердің алдын алу мақсатында залалсыздандыру жұмыстарын күшейткен. Қызметкерлер күнделікті ғимарат іші сыртын залалсыздандырып, бөлмелерді желдетіп отырады. Ал медицина қызметкерлері күніне 2 уақыт ардагерлердің қан қысымын, температурасын тексеріп, қарттардың иммунитеттерін көтеру үшін дәрменін береді. Мекемеміздегі тұрғындарды осы сақтық шараға байланысты бір-бірімен қарым-қатынастарын кішкене тұрғындар туыстарымен қазірше тоқтата тұруға ақыл кеңес бердік. Мекемеміздегі қызметкерлер де, қызмет алушы тұрғындар да толық маскалық режимге көшірілді. Қызметкерлердің кіретін жеке 3 фильтр бар. Ол жерде дезинфекциялық жұмыстар толық атқарылып, ішке кіреді.
көріп тұрғандарыңыздай шапағат арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығының қызметкерлері де медициналық маскаларды да өздері тігеді. Көбіреттік бетперделерді сырттан тасымайды. Өздерін қамтамасыз етеді. Мұнда қызметкерлер күніне 200 дана маска тігіп, орталық тұрғындарына таратады. Жалпы мекеме 300 орынға арналған 278 адам бағымда. Мұнда бар жағдай жасалған. Бір қуантарлығы, биыл жыл басынан бері үш қарияны туған туыстары өз үйлеріне алып кеткен. Ал 2019 жылы 13 ардагерді ұлдары өз қарауын алыпты. Бұл көрсеткіште жыл сайын артып келеді дейді. Қуантарлығы да сол. Мұның бәрі арнаулы шапағат орталығы мен мешіт қызметкерлердің ардагерлер мен оның туған туыстарының етене байланыс жасауының арқасында. Елдана Серікбайқызы, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Тек еліден. Ұлттық банк жеңіске 75 жыл монеталарын айналымға шығарды. Номиналы 500 теңгелік күмістен, номиналы 100 теңгелік мельхиор қоспасынан және 100 теңгелік нейлзбер қоспасынан жеңіске 75 жыл коллекциялық монеталары айналысқа шықты. Қазақстан Республикасы жарияланған төтенше жағдайға байланысты монеталарды сату кейінірек жүзеге асырылады. Сату күні туралы ақпарат Қазақстан Ұлттық банкінің ресми сайтына салынады. Монеталар коллекциялық құны бойынша сатуға арналған. Төлемдердің барлық төлемдері бойынша Қазақстан Республикасының бүкіл аумағына олардың белгіленген құнымен қабылдануға, сондай-ақ банк шоттарына есепке жазуға және аударылуға міндетті. Елдегі барлық банктерде шектеусіз сақталады және айырбасталады. Күмістен дайындалған монеталар кәдесыйлық орамда шығарылады және Қазақстан Ұлттық банкінің мемлекеттік орыс және ағылшын тілдерінде нөмірлік сапа сертификатымен жабдықталған. Мельхиор қоспасынан дайындалған монеталар арнайы полиграфиялық орамда шығарылады. Алматы Шымкент қаласы мен Алматы облысында заңсыз жасырын түрде ақшаны қолма-қол айналдырумен айналысқан азаматтар ұсталды. Бұл туралы облыстық экономикалық тергеу департаменті қызметкерлері мәлімдеп отыр. Жедел іздестіру барысында күдіктілер жалған шот фактураларды және басқа да бастапқы бухгалтерлік құжаттарды жазып алу бойынша іс-әрекеттерді жүзеге асырған анықталды. Тінту жүргізу барысында әртүрлі кәсіпорындардың 105 мөрі бухгалтерлік құжаттар, кассалық аппараттар мен фискалдық чектері табылды. Ұйымдасқан қылмыстық топ мүшелері бухгалтерлік қызметтерді жүргізу үшін назарға түспейтін хостел ретінде офистарына орналасқан. Қазір осы іске қатысты сот алды тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мемлекетке салықты төлеу түріндегі сомасы 200 миллионнан теңгеден асады және бұл сома тек бір компаниядан ғана есептелген. Бұндай әрекетті жасаған үшін Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі менен мүлкін тәркілеп 7 жылдан 10 жылға дейін мерзімге бас бостандығынан айыру жазасы қарастырылған. Қазіргі уақытта күдіктінің біреуіне күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасы қолданылды. Облыста пәтер тонауды кәсіп еткен ұрылар ұсталды. Полиция қызметкерлері жедел іздестіру шарасы барысында 23, 26 және 27 жастағы азаматтарды қамаққа алды. Ұсталғандар бүгінге дейін 13 ұрлық жасаған екен. Толық мойындап отыр. Полицейлер олардың қонақ үйлердің бірінде бөлме жалдап тұрып жатқанын анықтаған. Тінту барысында ұрланған заттардың бір бөлігі және екі тасымалды радиостанция табылған. Тәртіп сақшыларының ақпарынша күдіктілер үй-жайларға пластик терезелер арқылы кейде есіктерге кілт таңдау арқылы кірген. Тек бағалы заттарды алтын, ақша, теледидар, ноутбук, телефондар және басқа да мүліктерді қолдылған. Қазір осы іске қатысты қылмыстық іс қозғалды. Мамандар ұрылардың өзге де ашылмаған қылмыстарға қатыстылығын тексеріп жатыр. Күдіктілердің екеуі осыған ұқсас қылмыстарды жасағандар үшін бұрын соңды сотталған. Тінту кезінде сезіктілерден ұрланған заттардың бір бөлігі және екі тасымалды радиостанция тәркіленіп алынды. Күдіктілер уақытша ұстау абақтысына қамауға алынды. Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 188 бабының 3 бөлігіне сәйкес сотқа дейінгі тергеу жүргізілуде. Қадірмен ағайын, бүгінгі айтар ақпарат осы. Біз өздеріңізбен ертең эфирде қауышамыз. Амандықтарыңызды тілеймін.